Татарстан арқылы жетісу арқылы Қытай нарығына шығуды көздейді. Бұл туралы Алматы облысына жұмыс сапарымен келген Татарстан Республикасының президенті Рустам Минниханов айтты. Бұл сапар жетісу өңірі мен Татарстанның өзара ынтымақтастық қарым-қатынастарын дамыту жоспары аясында жүзеге асуда. Облыс әкімі Амандық Баталов Татарстан президентіне Қазақстан-Қытай шекарасындағы Қорғас халықаралық ынтымақтастық орталығын таныстырды. Биыл орталық аумағына 4,5 миллион адам кіріп шығады деп күтілуде. Ал Қорғас шығыс қақпасы еркін экономикалық аймағынан 8 айда 110 мың контейнер өтті. Татарстан келешекте жетісу жерінде бірқатар инвестициялық жобаларды іске асырмақ ниетті. Что касается торговой части, я думаю... Сауда-саттық жағын алатын болсақ, бұл жер біздің тауарларды Қытайға экспорттаудың тиімді алаңы деп айтуға болады. Ал индустриал аймаққа келетін болсақ, дәл осы жерге қандай өндіріс орындары қажеттігін анықтауымыз керек. Мысалы, бізде полимер өнімдерін өндіру жақсы жолға қойылған. Бәрін зерттейміз. Мамандар сол үшін келді. Это компоненты. Будем изучать.